Ассалаумағалейкум, достар! Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен, Мерлин. Қалайсыңдар, достар? Бүгінгі роликте өте керемет видеоролик. Бүгін біз, короче дейтін серверге обзор жасайтын боламыз. Яғни костюм қайта ашылған болатын. Яғни костюм дегеніміз, біз баяғыда, уже августте ашқан болатынбыз, бірақ одан кейін сентябрьде уақытша бір екі апта жабылып қалып, қайтадан ашылған болатын. Вот, сервер әлі де тірі, әлі де өз жұмысын жасауда. Бұл өте қатты қуантады. Себебі неге? Себебі өте керемет, ұнайды маған. Ұнайды, ұнайды дегенде, осындай создатель болып жүрген, жалпы сервер ашып, қазақ МКПсін дамытқан маған өте қатты ұнайды. Бір жағынан сервер, бір жағынан Ютуб, өте керемет жалпы. В общем, біз қазір новый спавнға обзор жасап кететін боламыз және видеоның соңында кейс ашып, сіздерге кейс ашып көрсететін боламын. В общем, спаун міне, мына жақта серверде сегіз адамдай отыр, мен қоспағанда бір жеті адам отыр. В общем, міне, өте керемет спаун. Мына жақта бізде, достар, бастапқы набор дейтін тұрады, get старт. Одан кейін бізде донаттар, донаттар бізде, донаттар бізде осындай: fly, премиум, админ, PvP, god, king, оператор, спонсор. Ең мықтысы бізде спонсор, 3000 теңге. Вот, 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 вот. Мына жерде бізде донат кейс, донат кейс, кейс, кейс. Мына жақта былай тіке жүре берсек, бізде мына жақта бізде типа магазинчик, кішігірім магазин. Енді мына жақта алып, любой затты ала бересің мынаны басып. Мысалы, мен жемшуй эндер. В общем, мына жақта бізде автошахта. Автошахта, әрине, істейді бізде. Вот, автошахта істейді. Одан кейін бізде кереметтей, бізде не бар? Бізде мына жерде спауннан тіке жүре берсек, мына жерде бізде администрация, яғни мына жақта билдеріміз тұр, мына жақта мен тұрмын, мына жақта главный модератор тұр, мына жақта хелпер тұр және тағы кодермен не бар. В общем, мына жақта бізде типа парк, мына жақта бізде бір кереметтей үйшік, енді спауннан сәнін келтіріп тұратын үйшік қой. Мына жақта бізде кереметтей көпір. Ана жақта бізде корабль бар. Корабль өте керемет, стильный қылып жасалынған әдемі корабль. Вот, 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 вот. Алдағы уақытта бұндай корабльдер көбейеді деген ойдамын. Корабльдер қосамыз әлі. В общем, одан кейін бізде мына жақта бізде тағы бір парк, мына жақта бізде банк. Банкті алу үшін сіздер регистрациядан өтесіздер, одан кейін банктағы балансты тексере аласыздар, банкқа ақша сала аласыздар. Сондай нелер көп. Мына жақта бізде тағы осындай нелер бар, кейстар. Мына жақта, ойбай, мына жақта біреу сындырып кетіпті. Мынаны бассаңыздар, маған қазір «Сіз вип кейс аша алмайсыз, сервер рестарттан кейін көріңіз». А, мен ашып қойыппын жаңа. Ана не түседі екен? Сіз бомж кейс. Ой, бізге енді неше ақша берді? Бізге 309 рубль, ай, доллар берді. Осылай сіздер де келіп, әр рестарт сайын әртүрлі вип, бомж кейс аша аласыздар. Одан кейін бізде мына жақта зачаровалка, зачарование істей аласыздар. Мына жақта бізде главный, бізде үйлену. Үйлену үшін мені бас, мынаны басасыздар и сіздерге көрсетеді. Қолжетімді командалар: marry ник, ұсыныс жасау, marry yes, no, ұсынысты қабылдау, қабылдамау. Вот, менде пока пара жоқ, енді көбісі үйленіп жатыр негізі. Мына жақта бізде скоро новый магазин ашылады, топовый магазинчик. Вот, бізде спавн осындай, спавнчигіміз осындай пока что. Ну, пока что дегенде, зимний спавн біз қатты күтіп жүрміз, достар, себебі зимний спавн бізде күшті болмақ. Бұдан қарағанда өте зор болады, зор, зор, зор. Прям сіздер күтпеген спавнды біз жасап, дайындап қойдық алдын ала. Мына жақта бізде үлкен парк деп аталады. Парк дегенде, бұл негізі қала сияқты соғылып жатыр. Мына жақта Батырова көшесі дейді. Мына жақта бізде костюм, костюм деп жазып қойыпты. Жастар саябағы дейді. Мына саябақ, мына мусорный ящик типа. Вот, көріп отқандарыңыздай, өте керемет стиль жасалған деп ақтарып көре аламыз. Вот осылай, осылай, короче. Әкімнің үйі дейді. О, не бар екен әкім. Ал, достар, осындай спавнға обзор жасап түсірген болатын. Қазір мен сіздерге ой, жаңбыр жауып кетті. Нечаянно, нечаянно, нечаянно. Біз жаңбыр қосып қойған болатынбыз, типа қысқы, ай, күзгі стиль қылып. Вот қазір, короче, ашып көретін боламыз. Бір екі кейс ашып көрейін сендердің көріңіздер. Бір рет басасыңдар, маған кинг түсті. Кингті қабылдау үшін сендер басасыңдар да DS Group дейтінді жазасыздар. Оны жазбай ақ қояйын. Қазір мен алынып кетіп, малым шығып жатады. И тағы бір рет ашайын, менде тағы кинг түсті. Көрдіңдер ма, достар? Бірінші попыткада мен әшейін келіп баса салдым, кинг түсті. Сендер де донат кейс сатып ала аласыңдар. Так что сатып алу, донат сатып алу, бүкілі Телеграм, ВК-ма жазыңдар, бүкілі описанияда тұратын болады. Тағы бір рет басып көрейін. Тағы бір рет кинг, ё-моё, даже флай түспейді ғой бұлай. Тағы басып көрейік. Тағы кинг, тағы ПВП десең. ПВП, тағы да кинг, премиум, админ баса бересіңдер, оператор премиум. Вот, достар, андай қылып жасалынбаған, ну, прям енді күшті қылып жасалынбаса да, жақсы жақсы қылып жасауға тырыстық. Одан кейін көп өлгендерді скоро қосатын боламыз, так что күтіңдер, достар. Вот, достар, спавн осындай. Сендерге ұнады деген ойдамын. Лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңдар. Ал сендермен болған мен, Мерлин. Амандықта жүздескенше, чау чау, ребята.